шашыңыз жылтырап керемет әсер аласыз. Менің болсын екен алса. Рахмет, сау болыңыз. Сәлеметсіздер ме? Жорабаевтар әулетінің кіші ғырым ғаламтор дүкеніне қош келдіңіздер. Осыдан 4,5 жыл бұрын тұрмыс құрдым. Тұрмыс құрғанға дейін өзім жұмыс жасап қалған қызбын. Қыз болатынмын, енді одан келіншек атандық. Дүниеге сәби әкелгеннен кейін шаштары түсіп, сондай өзімде дәл сондай проблема болып, соны жаңағы осы бір жерден алып, пайдаланып көргеннен кейін керемет нәтиже алған соң, осы дүниемен неге мен бөліспеспін, басқа біреулерге ұсынбаспын деп, бел буып жаңағы отағасының рұқсатын алып, қаражатын алдым. Әр қашан, мысалы, қай күні болсын затты алып келем, сол затты маған күйеуім өзі әкеліп, жаңағы коробканы өзі көтеріп, менмен бірге жаңағы осы жерге дейін алып келіп, жаңағы өзіме құрысып та басында көмектесті. Бизнесті бастағаныма 3 жыл болды. Осы 3 жылдың ішінде үйімізге дополнительный доход болып та келіп жатыр. Ол мысалы өзімнің ғана, маған ғана емес, барлық мысалы туған туысқандарымыз бар, жаңағы папа мамаларымыз бар, соларға да кішкене көмектесіп отырмыз. Аллаға шүкір, бәріне жеткілікті жетеді. Ал мынау болса біздің жақында ғана ашылған, яғни менің атыма ашылған осындай киім дүкені. Жорабаевтар әулетінікі болды. Істі бастағанымызға 2 ай болды. Осы 2 ай көлемінде жазғы топтаманы шығарып, сол жазғы топтамадан қазір енді күзгіге көштік. Жазғы топтамамыз Аллаға шүкір өтіп кетті. Қай жерге жұмысқа тұрмасаң да, бір бизнесті бастаған кезде бір 80% күш жұмсайтын. Күш жігер жұмсайсыз, 20% қаражат аласыз. Сол қиындықтан өту. Мен бастаған кезде киімдерім өтуін өтіп жатты, бірақ кейбір киімдерім болды, тұрып қалған басында минусқа кетеді. Мысалы, уақытылы жалақысын бере алмау деген де қиындықтар болады. Сол кезде мен ең жақсы жаңағы көмекшім өзімнің жаңағы отағасы үйдегі күйеуім көмектесіп, қолдап өзінің өзіне мысалы қаражаты бар ғой, содан кішкене қосып жібереді. Әр істі бастаған кезде жолда небір-небір кедергілер болады. Сол кедергілерді еңсеріп, жеңген кезде ғана сіздер сол бастаған істеріңіздің жемісін жейсіздер.